Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымызда Нарынқұм зауалы тақырыбының 3-ші сағатына келіп жеттік. Бүгінгі сабақта біз бұл шығарманың көркемдік құндылығына тоқталатын боламыз. Бүгінгі сабақтың мақсаты анализ және интерпретация бөліміне сәйкес келеді, яғни көркем шығарманың тілі. Шығармадағы көркемдегіш құралдардың қолданысын талдау, оның ішінде символ, синектоха, қайталау түрлері, эпифра, анафра, аллитерация, ассонанс, риторикалық сұрақтар болуы мүмкін. Біздің өткен Нарынқұм зауалы балладасында көркемдік құралдар өте көп. Бір көркемдік құралдың өзі бірнеше түрлі қолданыста кездеседі. Мысалы, аллитерацияның, ассонанстың бірнеше мысалдарын табуға болады. Өткен сабақта біз осы жұмыстарға, осы көркемдік құралдарды талдауға кіріспе ретінде екінші тапсырманы орындаған болатынбыз. Жалпы бағыт бағдар көрсетіп кеттім. Бір-екі мысал келтіріп, енді соған нақты тоқталып, әр қайсысына мысал келтіріп, мағынасын талдап түсіндіріп өтейін. Қолданысын түсіндіріп өтейін. Яғни қолданысы дегеніміз қалай қолданылып тұр, не үшін қолданылып тұр және мағынасы қандай деген сұрақтарға жауап беретін боламыз. Өткен сабақта бір-екі аллитерация, ассонансқа мысал келтірдім. Осы сабақта басқаларына да мысал келтіріп көрейін. Бірінші аллитерация дегеніміз аллитерация дауыссыз дыбыстардың қайталанып келуі. Оған мысал келтіретін болсақ, Махамбеттің соңғы сөзі бөліміндегі жанашырың жақының ем, және қайсар ақының ем, мен сенің деген Махамбеттің монологынан үзіндім. Бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, естіп тұрғандарыңыздай өлең тармақтары ж деген дауыссыз дыбыстан басталып тұр. Яғни дауыссыз дыбыстардың қайталанып келуі аллитерация деп аталады. Аллитерацияның қолданысына тоқталатын болсақ, өлеңнің көркемдік құндылығын арттыру үшін қолданылады, және де бұл үндесу үшін, өлеңде сондай бір ритмнің болу үшін қолданылатын көркемдік құрал деп атасақ болады. Қолданылу себебі осындай. Енді ассонансқа мысал келтіретін болсақ, ассонанс дегеніміз дауысты дыбыстардың қайталанып келуі. Бұл жерде әке үкімі бөлімінде әкенің мына сөзін мысалға келтіруге болады. Ең бірінші надансың, ел дәстүрін, ер дәстүрін қорлаған деген өлең тармақтарында үш өлең жолы да е деген дауысты дыбыстан басталып тұр. Яғни бұл жерде ассонанс пен аллитерацияның қолданысы өте қатты ұқсас. Бұлар өлеңнің көркемдік құндылығын арттыру үшін, тыңдап отырған оқырманға ерекше әсер беру үшін, сондай бір ритмді, ырғақты келтіру үшін қолданылады. Одан кейінгі көркемдік құрал метафора. Метафораны жақсы білулеріңіз қажет. Метафора дегеніміз грекше ауыстырып қою деген мағынаны білдіреді. Екі нәрсені немесе екі құбылысты салыстыру негізінде астарлы тың мағына беруді осы метафора деп атайтынбыз. Енді метафораға сіздерге мысалға Махамбеттің монологында, Махамбеттің соңғы сөзінде бостандықты шақырып ем, сенің заңғар ақылың еңіп, едім әрі өлшемің дейді. Осы жерде сенің заңғар ақылың ем, едім әрі өлшемің деген өлең жолдарда ақылың және өлшемің деген сөздерді метафора етіп ала аламыз. Өйткені Махамбет өзін бір құбылыс ретінде және ақылды екінші құбылыс ретінде екеуін ауыстырып, салыстырып атап тұр. Яғни өзінің халыққа еткен қызметін, халыққа берген көмегін осылайша жеткізіп тұр. Және эпитетте біздің оқулығымызда сіздерде өзі мысал келтіреді. Алтын жіп, сұр ішік деген мысалдарды келтіреді. Мен бұдан өзге таппаған секілдімін. Бұл жерде эпитет болып тұр дейді, оларды бейнелі түрде суреттеп жеткізіп тұр. Одан кейінгі көркемдік құрал риторикалық сұрақ. Бұл өлең жолдарына мән беріп қарасаңыздар, өте көп риторикалық сұрақ, шешендік сұрақ дегеніміз. Мысалы, былай дейді. Оқулықтарыңыздың 143 бетінде Махамбеттің монологында былай делінген.
Ақындықтың басты шарты басталса да шындықты айту емес пе дейді. Бұл жерде риторикалық сұрақты сіздер өте жақсы білесіздер. Риторикалық сұрақ жауап алу мақсатында қойылмайды. Өзінің пікірін нақтылау үшін, дәлелдеу үшін, оқырманға ой салу үшін, түрткі болу үшін қойылады. Осы жерде ақындықтың басты шарты шындықты айту емес пе дейді. Енді сол ойына нақты сендіру үшін қолданылып тұр, дәлелдей түсу үшін. Енді эпифра дегеніміз сіздер білесіздер, бастапқы қайталау өлең жолдарының бірдей сөзбен эпифра дегеніміз өлең жолдарының бірдей сөзбен аяқталуы. Эпифраға мысал келтіретін болсақ, осы Махамбеттің монологында бар. Мысал, былай дейді: нұрлы үмітпен оянар деп ұлы өлкем, пенделіктен тазарар деп ұлы өлкем дейді. Осы жерде ұлы өлкем деген сөз тіркесі 2 рет қайталанып тұр. Және анафра бастапқы қайталау, бір сөзбен басталуы өлең жолдарының. Осы жерде мен сенемін күн ертең, нұрлы үмітпен оянар деп ұлы өлкем, мен сенемін күн ертең, пенделіктен тазарар деп ұлы өлкем дейді. Осы жерде мен сенемін күн ертең, мен сенемін күн ертең деген тұтастай бір өлең жолдары қайталанып басталып тұр. Бұны анафра дейміз. Енді бұл өлеңде символ бар ма деген сұраққа жауап беретін болсақ, символ дегеніміз бір нәрсені астарлап жеткізу, басқа нәрсені суреттеу арқылы жасалатын бір бейнені береді. Мысалы, халықтың арасында көгершін бейбітшіліктің бейнесі символы, мысалы аққу махаббаттың символы ретінде көрсетіледі. Осы жерде Махамбеттің соңғы сөзі бөлімінде өте бір керемет символдық қолданысты қолданады ақын. Былай дейді: тек тұлпарлар ғана алатын бас бәйге есектердің мойнында жүрмес деп дейді. Өлең толық оқып кетейін. Сенем ертең оттыға отсыз күлмес деп, тек тұлпарлар ғана алатын бас бәйге есектердің мойнына жүрмес деп дейді. Осы жерде тек тұлпарлар ғана алатын бас бәйге деп отырғаны, бұл жерде мықты тұлпарлар, мысалы бас бәйгені мықты тұлпарлар алады ғой, ал мына жерде кейбір жағдайда, Махамбет айтады, кейбір жағдайда дейді, Махамбеттің аузына салып беріп тұр ғой автор, негізі автордың пікірі ғой бұл. Кейде дейді, есектер сол бәйгені алып мойнына тағып алады дейді. Ондай жағдай, яғни өмірдегі болып жатырған не нәрселер, бұл әділетсіздік, өмірде осындай шын қас тұлпар тұрса да, мықты адам тұрса да, одан әлсіз адамдар, одан төмен дәрежедегі адамдар да жеңімпаз болып жататын жағдайлар болады. Өмірде әділетсіздік болады. Ақын осыны осылай символдық қолданыс арқылы, жан жануарларды қою арқылы осылайша бізге әсерлетіп жеткізіп тұр. Осы жерде мысалы тұлпар дегеніміз білімді, ақылды, ел ағалары дейтін болсақ, зиялы қауым дейтін болсақ, ал есектер білімсіз, ақылсыз адамдардың символы деп қарастыруға болады. Бұл тапсырманы болсаңыздар, сіздерге келесі тапсырма, мына жердегі тапсырмалар оңай болу керек. 9-шы тапсырмаға назар аударыңыздар. Өлеңге әдеби теориялық талдау жасау қажет. Біз жаңа ғана көркемдік құралдарға талдау жасап кеттік. Мына жерде сол бір өлең жолдарын үзіп алып, екінші әке үкімі өлеңінің жолына бір шумағын көшіріп жазып талдаған, маң-маң басып деген сөздің мағынасын түсіндірген, алтын жіп, сұр ішік деген сөздердің мағынасын, және ішіктің архаизм сөз екенін, оның мағынасын көрсетеді. Енді сіздерде дәл осылай бір өлең шумағын көшіріп жазып, қанша тармақ бар, қанша буынақ бар, қанша буын бар, осыны санап шығып, осылай теориялық талдау жасаңыздар. Және тағы да бір тапсырма, осы жердегі қосымша 11-ші тапсырма. Ер намысы, ел намысы деген тақырыпта эссе жазыңыздар. Эсседе шығарманың
қазақ әдебиетіндегі орны мен ақын идеясын ашыңдар. Балладаның эстетикалық құндылығы туралы өз ойларыңызды білдіріңіздер дейді. Ер намысы ел намысы деп отыр, иә. Сонда бұл әкесі баласын не үшін өлтірген болып тұр? Алдыңғы өткен Батыр Баян шығармасында Батыр Баян өз інісін неге атып өлтірді? Осы сұрақтардың жауабын іздей отырып, салыстыра отырып эссе жазыңыздар, және де көркемдік құндылығы туралы ұмытпаңыздар. Бұл өлеңнің, бұл балладаның авторы кім екендігін сабақтың басында айтып кеткен болатынбыз, Мұхтар Шаханов, иә. Қаншама көркемдік құралдар бар. Диалог пен монологты қолдана отырып, автор керемет баллада жазып шыққан. Оқиғаны осы кісілердің монологы, диалогы арқылы өте жақсы біз түсінген болатынбыз, иә. Автордың шеберлігін осыдан ақ байқауға болады. Мұхтар Шаханов туралы қосымша оқып, өздеріңіз ізденіп алсаңыздар болады. Осы өлеңнен түйген түйіндеріңізді осы видеоның астына жазып кетіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.